Исәнмісіз, Турдан тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Татарстанда яғылыққа бәйе арта. Сәгәдә сезіле енді бұл нәрсәгә сезіле. Как не заметить-то? Яғылыққа бәйе артуны нәрсә белән аңлаталар һәм алға таба нәрсә көтәргә. Айза Шаймардан. Татарстан прокуратурасы 8 сәүдә үзәген ябуны тәләп итә. Эвакуация юллары бикләнгән, яисә ишекләр бикләнгән. Турак Руслан Сындинов. Георгий тасмасын тарата башладылар. Алла теләсә, суньякта ирәк ягында күкрәктә иретәм. Аны кемнәргә, кайларда бирәчәкләр? Акцияга Гүзәл Әлимова кушылды. Кыйыну сезонын иртәрәк ашарга туры килә. Впереди себя ты толкан, а ты утопишься. Этне куткарып Түбән Кама батырына әйләнгән егет турында Гөлнәс Сәйфетдинова. Бензин сатканчы кофе сатуын кремлерәк бүген шулай дигән булып, күпчелек ягулық станциялары хуҗалары бензинга бәяләрне үзгәртеп куйды. Хәзер 92-нче марка 95-е 1 ел элек ничә сум булган шул дәрәҗәдә. Машина йөртүчеләр дә акча саны элек 1000 сумга бак тулса, хәзер 15% буш кала. Бу ел ягулыкка бәяның инде 2-нче тапкыр артуын ничек аңлаталар? Айзат Шаймарданов тыңлап кайтты. Бензинга бәяләр Казанның күпчелек ягулык станцияларында артты. Кайбер урыннарда 92-ле ягулык хәтта 38 сумда 20 тиенгә җитә. 95-ле 41 сумга якынлашып килә. Димәк, 2 атна эчендә 60-80 тиенгә арткан дигән сүз. Сәгәдә сезлә инде бу нәрсәгә сезлә. Бөтен техникага. Бөтен исенә. 5 сума раньше 17 литр бирәрде. Хәзер не 12 литр. Как не заметить-то? То, что я в том году заправлялся на 700 рублей на смену. Что сейчас на 1500 на смену. Шулай да кайбер станцияларда әле иске бәяләр дә бар, әмма бу вакыт эше ди станция хуҗасы Анатолий Косолапов. Бүгенге бәяләр белән табыш юк, шуңа хакларны арттырырга туры киләчәк икән. Ну, порядка 40 рублей. Безгә ягулыкның уртача 40 сум булуы кирәк. Бу очракта гына без бонуслар бирә, вакытында яхшы хезмәт хакы түли алачакбыз. Беләсезме, хәзер заправкалар бензинга караганда кофе сатып күбрәк файда ала. Ягулыкка бәйе артуны монополиягә каршы федераль хезмәте сезон һәм чәчү вакытына туры килү белән бәйле аңлатты, әмма Татарстанда белгечләр бу фикер белән килешмәй. Заправкаларда бәяләр бүген күтәрәбез, оптовиклар күтәргәч. Алар күтәрәләр, без дә күтәрәбез. 1 тонна 6 меңгә күтәрелде бәясе. 6 меңгә 1 тоннасы. Бу заводларның. Бу бер 10-12%. Оптовиклар исә хакларны Петербургның нефть биржасына карап үзгәртә. Зур ширкәтләр бәяләр белән уйлый. Алар нефть продуктларын күбрәк читкә чыгара башлады, дип аңлата Ирек Сөләйманов. Үзебездә кимәгәч, ихтияҗ арта. Нефть компаниялары рынка азрак куялар нефть продуктларны. Татарстан ягулык станцияләре республика хөкүмәтеннән бензинга бәя арттыруны да сорады. Махсус комиссияга җыелалар. 92-нче бензинга тариф НК АЗС сыраганы 2 сумда 80 тенгә күтәргә. Ассоциация Сүлейманов 3 сумда 60 тенгә күтәргә. Безнең автозаправочный станциялар бу әлеге бәядә моңа кадәр булган бәядә кала алмыйлар. Субъектлар сыраган бәягә күтәрсәк, ул вакытта безнең бәяләр инде бик катып күтәрелеп, бездә дәге Россиядә беренче урынга чыгар идек. Нәтиҗәдә 95-ле бензин 60 тиенгә, 92-лесе 80-гә, ә 80-ле класслы ягулык 1 сумга арта. Шул рәвешле бу быел инде ягулыкларның икенче тапкыр артуы. Гыйнвар аена бензин якынча 2 сумда 50 тиенгә күтәрелгән иде. Алга таба нәрсә булачагы кем әйтмешли бер ходай кулында, дәүләт ягыннан да бизнеста фаразларын җиткермәй, барысы да илдәге икътисади вазгыяттан тора. Айзат Шаймарданов, Ришат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Прокуратура республикадагы 6 сәүдә үзәген япты, аларда янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәгән. Халык күпләп җыела торган урыннарны Кемеровдагы фаҗигадан соң тикшерә башлаган иделәр. Бездәге рейдлардан соң 100-гә якын кеше административ җаваплылыкка да тартылган. Кайсы районнардагы сәүдә үзәкләренең сынауны узмавын Руслан Хөснетдинов белә. Биектан менә бу сәүдә үзәгенең 2-нче каты инде 6 апрельдән бирле ябык бирдәме. Йозак ишекләр бикле һәм суд приставлары мөхер суккан, барысы да янгын куркынычсызлыгы таләпләренә туры килми. Икенче катта дистә еллар дәвамында канцелярия товарлары, төрле орлыклар сатканнар, компьютер, ноутбукларны төзәтү сервисы эшләгән. Биек таулар сәүдә үзәгенең өске катын ябуны төрлечә кабул итә.
Прокуратура Шалының Батут паркында ябуны тәләп итә, бирдә янгынға қаршы суыт кәргіш түзік түгіл, кисәту системасы да нашар эшлей. Хилафлықларыны бітіру үшін бір ой вақытыбыз бар, бірдем тырышлық білен біз оларыны екі атна ішінде юққа шығарашақбыз. Татарстанда халық көп жиыла тұрған үзәкләріне мәсі көлем текшіру, Кемеровадағы фажиғадан соң башланған еді зимний вишни үзәгінде келіп шыққан янғында 60 кішінің ғұмыры үзілді. Республикада текшірулерге Россия генерал прокурорының бірінші орынбасары Александр Буксның әмірінен соң кірішелер. Нәтижеде Татарстанның 8 объектында жетті хилафлықлар табылған. Қара есімлікті Алексейск, Биектау, Яшілзен, Балық бестесі, Сарман райондары, Алабұға білен Шаллы да бар. Яна тұрған әйбірлер кіртілген, хәм сақлана шуша объектларда бензин, ағаш ясалмалары, хәм икіншісі болса ол икінші шыға тұрған эвакуация юллары бекіленген, яйса ішіклер бекіленген, хәм аларны женгілігіне ашу мүмкінлігі юк. Текшірулерден соң 98 зат дисциплинар жауаплылыққа тартыла, хилафлықлар табылған объектларын яңадан ашу үшін аларға тез арада хаталарын түзетерге һәм башқа қабатламасқа керек. Биектау районынан Руслан Хусындинов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Қолға алдылар Татарстанның ішкі ішлер министрлігі, ФСБ, Росгвардия һәм Омск өлән Ульянха қоқсағында тұрушылары білен бірлікті әшіраттағы операция ұздырған. Аның нәтижесінде олар Россияда тыйылған Хизбут Тахрир Әл-Ислами вәкілдерін тұтқарлай. 14 адрес бойынша тінту ясыйлар, кімнердір үшін бұл күтілмеген хал бола. Йұртларда тыйылған китаплар һәм пропаганда іш алып бару турында материаллар табыла. 14 кіші қолға алына, жинайты шашылған. Башка темаларға бүгін Татарстан Георгий тасмасы акциясына қошылды. Аны жеңу байрам алдынан бұл 13-ші ел рәттен тораташақлар. Акция Қырымнан олып, Ирак күншіғышқа қадар бара. Республикада 300 мың дәне тасма әзірлегендер. Оларны патриот үзәге волонтерлар өлешешек. Оны қойдан олып бұла. Акцияға хабаршыбез Гүзел Алимова қошылды. Здравствуйте, в преддверии 9 мая Бірлігіне түгіл, екіні ішіні де сұрап олалар. Қазанда Георгий тасмасын күндізгі сағат 12-де Камал театр қоршындағы мейданда тарата башыладылар. Бұл шараға республиканың барлық районлары қосылашақ. Биік жеңу бейрамы алдынан Георгий тасмаларын әр ел сайын 2005 жылдан тарата башыладылар. Бұл әлігі акцияда Россияның барлық субъектлері де қатнаша. Қазандағына да міне шундай Георгий тасмаларын 100 мың дана көлемінде таратырға жиналар. Ярты сағат тарата біз енді бұл георгий ленталарны бүтін кішілер ала. Бір кім бізге керекмей, біз алмаймыз демейлер. Екішер, үшішер лента алалар. Георгий тасмасы көпләр үшін хәтір һәм хөрмәт белгісі. Қайбіреулер шул рәвешле Бүйік Ватан соғышында қатнашушы әби бабайларға өзінің рәхмәтін жеткіре. Алла тіләсә, суңяқта ирек янымда көкірек тәйретем. Мен шушылай дип тоғам. Мен шулай дип. И брошка, мен мен брошка бар иде. Брошка итем. И улыма да кызыма. Рәхәтләнеп аным белән җирем. Күрсәтәм бүтән кешегә күрсеннәр, белсеннәр, онытмасыннар. Сумкаға бейлемеске, шешке тоқмасқа. Георгий тасмасын неші кертірге ярамай, илнің қойбір шахырларында бұйыл мақсус білішмә әзірлегендер. Татарстанда әліге ол йоқ. Практически каждый день пленочки будут раздаваться в крупных торгах. Бұл тасмаларын 9-ші майға қадар күн сайын дерлік тұраташақбыз. Негізде зор сәуде өзәкләрі тересінде, Петербург құрамында, Камал театры қоршында, Жиңу паркында. Акция Жиңу күніне қадар дәвам етеді. 9-ші май күні Георгий тасмаларын ирек мейданында да ілешешекләр. Гүзел Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. 9-ші қоттан иғылып түшіп исән қолған табиплар тұрышылығы білен Шоллы шахарында 2 елілік болған фожиғада Альвина Казаринованың 20-ден ортық сияге сынауыл ояғын еуалты. Лекен шоңада қорамастан табиплар аның ғымырын соқылап қола. 2 елілік болған фожиғадан сын қыз еңға шеешерге ерене. Улин білен көзге көз ұшырашып танчық исән қолырға мүмкін. Уникал операция хәм шын мұғжиза хақында. Нияз Рахман. Шоллы шахарындағы 9 қатлы үрттан Альвина Казаринова мұннан 2 ел үлік май ойында иғылып ұша. Оны ашығы шырауышты шахар қостақанасын алып келелер. Табиплар 2 операция ясы қыз мұнда 6 күн доғамында ята. Табиплар оның исен қалуын шын мағнасында мұғжиза дей. Бізге келгенде Альвина бек ауыр халде, давлениесі бек төбен, яның аны сразу жа алдық шоковый залға.
бірінші реанимационный мероприятие шонда өткерілді. Бүгін қостаханаға Альвина өзі келді 2 ел ішінде ол тырнақланып қана қолын ояққа баса аппаратыз білен болса да өзі үйрей. Кеуға шыға қыза Ангелина туа. Тегі уақытта иғылып түшкенде мен оңымда едім. Бүгін ол уақиға артта қалды. Меңа ғойлам ешерге көш береді ол. Бұл меңа бітті болыша. Не өсебіз. Аның білен бір кастыл, білен де үрі башладым, үрім де аның білен. Аның үшінде тұрышам, өзім басарға тілім ояққа, аның артынан егіріп еріге. Қызын тұрақтандыру бойынша төк операцияларын ақпынамында республиканың клиник хостаханасында ясалаш шонысын әтірге керек түп қорғаларында табиплар ақпынамында ауырында қабыл еті. Шонысы шақ қатқыш, қыз балаға барлығы 11 сағат доғамында 12 операция ясала. По отдельности переломы эти не уникальны. Алексей Глушков шул қатлаулы операция саучы табиплардың бірсі әліге қадар борсыда көз алдында оның табиплар Альвинаны Құдай соқлаған бұл шырақты исән қолу мүмкін түгіл еді дейлер. Удивление вызывало больше то, как... Исән қолуы шыннан да шақ қатқыш қайл алған жарақатлары бек жидді еді. Көкірек шеттігінде ұмыртқа бағаналар ғам, осқыр үшлерінде бек көп сынулар қызғаны шыншекіне тұрышмадық, аның сол аяғын сақлап қалып болмады. Әлбетті мұнда мұқшиза да қам табиплардың ұста қам тез іш етігі де Альвинаның ғымырын сақлап қаларға болушылық еті уақытында ердан болмаса әлігі қайл шоқты ұядың штамалынарға мүмкен еді. Усилиями врачей БСМП. Шалы шахары ашықыш медицина ердем көрсету хастаханасының табиплары қызыны уақытында шоқ халінден шығара. Ол бе 4 литр қанын ғана юғалта тәніндегі 17 сүйегі 20 жерден сана. Бұл бик саллы жарақатлар. Альвина Казаринованың исен қолы уязмыш бөлігі бүгін ол таяқтан башқа өзі ері тұрында қиялана. Аны тұрмышқа ұшырығы енашыда ері білен бірге күш беріп тұрушы кішкіна қызы бар қазір. Нияз Рахман, Ишат Айыпов, Рамил Закиев, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Біз алда сілейшек уақиғаны да бәқітлі шырақты батап болар еді. Камы яры бойында зұр қытқару операциясы жәйілдірілі. Түбән камыда ешәуші Александр Кучеев қорлы көлден шығарға тұрмашушы үтіне көргеш бізлі суға секіре қам қытқарада. Ол өзі неші қыс еті. Түбән камының батырыны батырына еленген Александр Кучеев білен қызметтешлерімізі шырашты. Впереди себя ты толкай, она тебя утопится. Бызлы су аша курыққан этиян найзе. Ярдағылар бұл батырлықны видеоға түшірі. Біздің редакцияға да жіберділер. Орабызда шын батыр яшауын бүтін республика көрсінділер. Құтқарушыны табып, шул көлге юл алдық. Проезжая мимо моста, чуть дальше. Сейчас будет это место. Мен машинада барайдым, кіші жиылып тұрғанын көрдім, шығып қарасам, ет судан езіп шығарға тұрша. Кішілер аңа ердем етерге деп таяқлар ырғытып қарай, лекен алайғына құтқарып болмайды. Александр екі ойламай суға шумарға деген қорырға келе. Здесь лед около камышей был. Мұнда бұз еді, ішкерек өттім, шешіндім, өрмәлі барып қарадым, әмі бұз батылды, езіп кеттім. Этін әлектіріп, алып, өзімнен алда етіп бардым, ярға алып шықтым. Ярға шығуға әт көлден шеткерек шабып кеткен. Александр да тәртіпте солқын тимеген, ел сайын қошмануда қиынып шыныққан қадырды. Хәзір дусларыны батыр деп аты екен. Друзья сказали, молодец, а для девушки вообще герой теперь. Дүрт аяқлыларыны біз тұтқынлығында ташыламайлар, ондай шырақлар ел бойынша көп көзәтілі. Міне мәселен ғинвар ұяларында Карелияда болған хәл. Ә бұл видеода ират бізні уата-уата ердем күтіп тауыш беруші ит янына езіп бара. Қиылықның ашық мисалын көзәтіп тұрушылар бұл видеоларыны интернетқа қойған. Қойда кім құтқарғанын айтып тұрмасаларды аларыны бүгінгі күннің батырлары деп атайлар. Түбән Кама телевидениесі білен бірлікте Гүлнәр Сайфединова, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тип шығарылышын қарайсыз алдағы минуттарда. Сәнәғәт интернеті. Предложение мы принимаем. Татнефтехиминвест холдинг директорлар советін тоғын нинди проектлар қызықсындыра. Альбина Сылғараев репортажында. Татар милли ризығы толқыш қалаве интернетте популярлық қазана. Бір кішіде бұлай деп көрсәтілген жоқ әлі. Бітіні сенікі бұлай. Оны қазанның ең ұста пішікшісі білен Фәризе Мәжитова да ясап қарады. Бүгін Мәскеуде келешек технологиялар турында фикір алыштылар. Башқалада Дмитрий Медведев рәйсілігінде иқтисадны модернизациялау бойынша совет отырышы өтті. Қатнашушылар Слава технопаркында ұйыштырылған көргәзмә білән таныша. Уңышлы инновация эшләнмәләрен Рөстәм Миңнехановта та қорады. Дмитрий Медведев милли технология инициативасының автонет проектын үстергә кирәклеген дә сызыклады. Сезгә төшерәбез, моннан 2 ел элек Россия автожитештерүчеләре пилотсыз транспорт эшләү өчен берләште. Аерым алғанда КамАЗ базасында. Татарстанның қойбір сәнәғәт предприятиелерінде жиһаз 50%-ға ескірген инновациялар нашар финансылана. Дәулет ярдәме керек болуы да ихтимал. Мындай шартларда халықара күндәшлікке қоршы тұрардай товар жетештіру қиын. Бүгін Татнефтехиминвест холдингінің директорлар советінде иқтисад үшін хәл еткіш проблемаларын көтерділәр. Яңа проектлар белән дә таныштырылар. Олар нидән ғибарәт? Альбина Сылғараева.
Бүгін Татнефтехим Инвест Холдинг директорлар советінде 5 сұрау қарадылар, 2 доклад тыңладылар, хәм шетел партнерларының тәдімнәрі білен таныштылар. Лекен ұтырыш башланыр олдыңнан олқышылар хәм көңілі хәбер. Сегодня огромная победа для всей республики, значит, Акбар чемпион. Но есть еще второе событие, Талия Лизовна, у нее день рождения, можно мы вас поздравим? Спасибо. Оннан шығышларға күштілер нефть, газ, хам химия тормағында продукция жетіштіру ұзған елгі көлемді сақланған. Қойбір предприятиелерді өсір сезілі. Увеличились объемы экспорта продукции конечного потребления. Мотор яғулығы күн көріш химиясы хам түру материалларын экспортқа сатуына арттырды. Қазан Орксинтез хам аммония предприятиелерінде ішкі товар әйленіші кемі көзетілі. Немецлердің нефтшілер ассоциациясы қызметташлік тәқдіміде партнерлықны жай күні Германияда ұзашақ технология көргезмеде қатнашудан башларға мүмкін. Қатнашушылардың яртысынан артығы шетелдерден келе біздің сату базарына түгіл, ә технологик мейдан екенлігімізді көрсету мүмкінлігі зор. Ваше предложение мы принимаем, просто нам надо подготовить наши встречи. Ваша команда, Нариль Фатович, ваша команда, еще кто там у нас должен быть, надо будет определить. Директорлар советының келесі отырышы 21 майға белгіленді. Альбина Слугареева, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Ояз көкезі бәхітлі әте әне білен бала интернационал ғойлі. Ұқушылар Татарстан Конституциясын әне шулай қойзалы. Бүгін Дәулет Советінде парламент дәрісінде иғлан етілген ижады ярышқа нәтиже ясадылар. Ең яқшы рәсім, инша, эссе, видеопроект авторлары дипломнар білен бөлекленді. Бұл конкурс 10-ші тапқыр ұзағында 353 ұқушы қотнашқан. Вы со школьной скамьи вступаете в большую жизнь, двигаетесь, получая образование, получая воспитание, получая знания различные по образовательным предметам, в том числе и по тем законам, по которым живет наше общество, и вы завтра будете жить по этим законам, которые зарождаются как раз вот здесь, в Государственном Совете, в законодательном органе. ТНВ каналы еш журналистларыны көтә тәжірібе ұртақлашу хәм қынарыны өзләштіргі ердем ету үшін. ТНВ грантын ұтып журналистика юғар мәктәбінде бізнің телеканал хисабына ұқырға тілеушілер орасында ижады конкурсының икінші этабы бара. Исізгі әтшіребіз Яңа ғасыр каналы үш шығарылыш сыныф ұқушысын КФУ да ұқытащақ. Бірінші курстан башлап олар бізді практик ұзарға тиеш. Студентларының нәрсеге үйретешек біз. Райла Сәлем, сенің бүгін темың Тоқай бейрәміне әзірлік 5 минуттан съемка шығып кетергә кирәк. Райла Вәлиуллина КФУ-ның журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбендә милли журналистика буенча белем ала, әле 2-нче курста гына булуына карамастан, инде ТНВ каналының Татарстан хәбәрләре тапшыруында практика уза. Бу юлны һәр профессиональ журналист үтә. Мин дә заманда 2-нче курстан соң телевидениегә практика үтәргә килгәнем. Ул вакыттагы тәҗрибәле журналистлар безгә монтаж серләренә, текст язарга, кадрда чыгыш ясарга өйрәттеләр. Менә шул вакытта алган белемнәрне кулланып, мин инде 15 еллап телевидениедә эшлим. ТНВ грантын атып университетта түләүсез укучылар да шундый мөмкинлеккә ия булачак. Милли кадрларны әзерләүдә төп игътибар фундаменталь фәннәргә генә түгел, 1-нче курстан ук башланган практикага да булачак. Телевидение серләренә 20 еллык тәҗрибәсе булган белгечләр өйрәтәчәк. Эшләргә теләге булган кешене шатланып каршы алабыз. Хәм барысына да өйрәтәбез. Бик тәҗрибәле безнең журналистлар. Аларга ертеп съемкаларга чыгарып җибәрәбез. Шунда күреп кайта эш процессын. Темалар табу съемкаларга чыгу, текст язып монтажлау, практика узучылар, тәҗрибәле журналистлар кебек үк телевидение эшенә башы аягы белән чумачак. Сораулар бирергә мөмкин алар, җаваплар алалар. Иң мөһиме ул сораулар булсын, без аларга җавап кайтарырга әзер, эш технологияларына, эш алымнарына өйрәтергә әзер. Хәбәрләрнең редакциясе гомумән бик кунакчыл, монда һәммәсенең күңелен күреп, вакыт табып эшләргә әзерләр. Иң мөһиме егет-кызларның теләге үсәргә мөмкинлеге булсын. Так, игътибар. Эфирда. Түрлі оқиғалардан туры әлімтәлерге шығу профессионал рәуіште интервьюлар олу, тауыш яздыру өзіңні кадрда дұрыс тұтып. Берге практика ұзарға келген студентлар журналистика хынәрінің хәрбір нішкәлігін өзләштіре алашақ. Мәғлүмәтін ішкерді, мәғлүмәтін іздеп топа мұны телефоннан алып мұны интернеттан іздеп мұны. Шоңа көрі әнімінде келген кіші, яңа келген практикант, ол шушында оқ мұны шын мәғлүмәти журналистиканың дүниесіне кіріп кетті. Чөнки мында бу инде система құрылған, бу конвейер кебек, ул шуның бір әгъзасына өрле.
ТНВ грантын ұтып, журналистика юғары мәктәбінде біздің телеканал хисабына оқырға тілеушілер орасында ижады конкурсын екінші этабы дәвам етті. Хәзір бірінші турда қатнашқан яшлар өзлерін кадрда сынап қорарға тиеш. Креатив қам өзіншәлікле етіп, камера алдында өзің білен тоныштырға керек видеоны бізге 26 апрельден да сыңа қолмайша экранларда көрсетілген электрон адресқа MP4 форматында жіберігіз. Айгүл Бәдірдинова, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Журналистар бірінші болып көре, хаманы тамашашыға жеткіре ала. Бұл күндерде қызметташыбыз Нияз Рахман репортаж уақытында түшіріп алған видео интернетте бик популярлашып кетті. Атына дегенде 14 мың кіші қарай. Ол ясынада ашсу ұстасы тамашашыны толқыш кәлебі пішірге үйреті. Татарның затлы ризығына қоратамынды иқтибарына неше оңлатырға. Фәріз әмәжетіп қызықсынды. 12 апрельде татар ашылары ярышын түшіргенде қызметтешіміз Нияз Рахман телефонына бұл видеоны яздыра да инстаграмға әлі. Бір атна дегенде ана 14 мін кіші қораған. Ниязға мы иқтивар, толқыш қалевеге ме? Хәзір бар редакция башвата. Көп кішілер мені яздалар мында сұрыйлар, ғымна неші керек әзірлені, неші керек пішіріле ол деп, бір сөзбен айткенде қолықта татар ашылары зұр қызықсыны ұят екен. Қолыққа шитырғандыр, көп кіші ярата бітені. Әбу енді видеоның герои Лилия Байқиева, Қазанның ұсты ашшысы, қалевені 30 ел ясы екен, әтті Франция татарларында толқыш тіліне үйретіп қайтқан. Ой, гуд, гуд дейлер, англиша сөйлешелерінде, французшылар. Бик ашаттылар, бик ашаттылар. Сөйлешкенде рецептінде аша, зотлы ризық бір сағат тәпшіріле екен. Тек бір мезгілге де көзден ұшқындырға ярамай, қатып кетуі бар. Бірінші тапқырында ясап қарайсың, балын әс қайнатасың, шықмай ол сенің. Екінші тапқырында әхә балы әс қайнады, ұзағыра қайнатым әлі. Тағын ұзағырақ қойнатасың, тағын келіп шықмай, пирекипи тилы болып шыға. Мен де бүгінгі құрсаттан пайдаланып, Лилия Файонда әлігі толқыш кәлебенің қомырын тортып қырға болдым. Қазір мен бұл формасының толқыш кәлебенің өзін ясап қарым. Басымында әйбәтлі бар. Ана әйбәтлер ұштырға керек, әмді үшік келіп шығарым екен. Міне, міне деген. Маладес, әфәрін. Толқыш қалабаны ясап қараған әлігі видеороликны менде өз инстаграмыма қояшақман. Сынап қарайық, бұй ұланы көп мүк кіші кіріп қарар екен. Интернет білгішілер әйті үнші видеоның бұлай көп қаралуы іштелігіннен де осқы язуынан да тұра. Ашту темасы да бік популяр, шынки ол тема қатын-қызларға да қызық, ерлерге да қызық, әм милли ризықлар турында болса да, белгілі бір милләт ішіндегі түгел, басқа милләтлер де ол ризықлар белән қызықсына. Мен тапқыр ішіткенше бір тапқыр көруің яхшы дейләр бит. Сіз көрмегенсіз екен, язының битіне рәхим етегіз. Толқыш қалабы пішіруге де үйренерсіз. Фәризә Мәжитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шынды мәхлімет спорт яңалықларын менің коллегім Елдар Сафиулин жеткірер. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Спортта нинди жеңулер бар? Ушу білән шұғылданыше Татарстан яшылары бұл күндерді Мәскеуде ұзған ярыштан медалдар еулап қайтты. Алтын медалдар барысына қарағанда да көбірек. Оларын шын көмілден тәбірі кетеді. Спорттағы бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Егерме алтыншы апрель. Пирамида. Болгар радиосы концерты. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ищешь автомобиль? Автоцентр Марка отдает японский Datsun за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Искать дальше. Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани. 4-5-3-1. Пожарному подразделению Казань-Оргсинтеза 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. Казань-Оргсинтез. Химия достижений. Белка объявила супер распродажу только до 30 апреля. Реальные скидки до 50% на все шубы и весенние пальто. Белка, Татарстан 7. В 1987-м Казань-Оргсинтез создал внешнеторговую фирму, перешел на хозрасчет. Теперь предприятие могло само продавать свою продукцию за рубеж и получать средства на покупку современного оборудования. Казань-Оргсинтез начал работать в новых условиях рынка. Казань-Оргсинтез. Химия достижений. Пишите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные.
Татарстан мусульманнары диния назаратты сезне түбән бәйләрдән хош һәм гымрә кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хожны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21-21-300. Урыннар саны чикле. Ихтибар, күп сонлы халық сұрауы бойынша, Мунчаташ эстрады театры «Шамала мадық» деген томашасын қобатлап көрсетті. 24 апрель «Филармония», 25 апрель «Ленин» есіміндегі мәдәниет сарайы. Келігіз, күліп кетігіз, еш шеклеуі 12+. Решат Тұхватуллин үстемі концертлар білен сізнің шахарда. 26 апрель Шелебі, 27 Сөтімен, 19 май Орша, 20 Советский Поляны, 23 Шишме, 24 Приютова, 25 Қырғызмияке, 26 Сымалауыз, 27 май Оренбург. 6+. Сіз күтіп алған, сіз яратқан Болғар радиосы концерті. 26 апрель «Пирамида». Татарстан спортшылары стендкат уярышында югары нәтижелер көрсәтте. Татарстан егет қызлары Россия көлемінде узған ярышта призлы орындарға көтерілді. Ушу ярышында да біздің егет қызларының оңышлары бар. Татарстанның ушу ұсталары Россия көлеміндегі ярыштан 11 медаль яулап қайтты. Чемпион һәм призерларына Қазан аэропортында яқыннары, дус ішләре қаршылай. Еш спортшыларының югары нәтижелерге ирешуі айрыша қуанышлы көрініш. Республикаданың яқлаушы Диярбек Душабаев ил біріншілігінде 102 бронза һәм 1 алтын медаль яулады. Никита Титов та узған ярышта чемпион болып танылған. Камилла Иманғулова Пизистанның икінші басқышында. Идалия Ғафарова Мәскеуден алтын һәм бронза медальләр алып қайтты. Так как я перешла в новую категорию, были новые соперники, которые выступали очень достойно, и было достаточно сложно завоевывать медали. Вот. Но все-таки получилось завоевать первое место, и я этому очень рада. Задача была, даже я не за медалью ехала, а просто выступить достойно, показать максимум того, что я умею. Ну и я очень рада, что получилось завоевать медаль. Бір бассейнда Қозанның екі командасы күйсін аша узған екі ойын нәтижесі бойынша синтез ватерполшылары үстінлікке ерішті. Түп коллектив баштанық фаворит болып саналса да оларға жеңі онсатқына берілмей. Ешлер составы бек жетті қоршылық көрсетіп, күндешлерге шоқты тир түгерге тұры келді. Синтез қазір Россия чемпионатындағы ярым финалда күндешін күті. Әхазір айкидо ярышы турында бірінші сөз. Айкидо һәр вакыт җиңү дигән сүз иң беренче чиратта үз-үзеңне. Шулай да уңыш ансат кына бирелмәй, көчле булырга кирәк. Мин 7 яшьтә шөгырьләнә башладым. Хәзер 11 елдан шөгырьләнәм. Минем кара поясым бар. Әти-әнием мине айкидога алып килделәр. Айкидо белән яңа мауга башлаучылар Сара Билбауга ие, Кара Билбауга кадәр озын юл узарга кирәк. Теләсәң инде спорт төрендәге кебек, айкидода да уңышның нигезе тырышлык һәм максатка ирешә белү. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбыз өчен һава торышы белән дәвам итә. Чәршәмбе иртәсе безне кояшлы көн белән сөендерергә ашыга. Тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең өлчәннәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик апрель аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгыштан көн болытлы һәм карлы булачак. Температура 5 градус. Республикабызда яуын-төшемнәр кими, көндез температура плюс булса да, төнге сәгатьләрдә әлегә салкын һава саклана. Төньяк көнчыгышта да төнлә минус 2 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскийда алмашынучан болытлы һава урыннан белән яуын-төшемнәрдә булачак. Пәнҗешәмбе көнне җылы булса да, циклон республикабызга тагын бер өлеш яуын-төшемнәр алып килә. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава, көнбатыштан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Баш, Ипрельдә шулай ук яуын-төшемнәр кими, температура плюс 9 градуска кадәр күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда болытлы һава көтелә. Температура плюс 7 градус. Уранда бераз салкын булса да, яз ае бер дә күңел төшенкелегенә бирелә торган вакыт түгел. Алда җылы май көтә. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганчысы Чылны Кировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте Кировец тракторларын капиталь цикләндерү хезмәте күрсәтә. К700, К701 тракторлары һәм аларга запас җиһазлар җитештереп сата.
На предприятии «Челны Кировец» полностью переверут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Ваш колобас Козанда, Олмашин Ушен, Булатлы Хавагателя. Температура плюс 8 градус. Кынбат штан, толган жиль. Атмосфера басометры кымыш бағанасының 754 миллиметрын тәшкелейте. Хаваның шоуштырмаш адамлалыға 56%. Жернің магнит қаратыныш. Бүгінге хава тұршы турында мен ашылар, сіздің мен Лейсен Шарифуллин ұйдым. Исені мен бұлығыз.